Білім саласы үлгі болу керек қой ағайындар барлығына. Білім саласында осындай жағдайлар орын алып жатса, ол өте ұят. Шынында да әлі де бар. Жұмысқа тұру үшін әр нәрсе талап етеді деген әңгіме өкінішке орай бар. Күлудің керек жоқ ағайындар, ана ұйықтатқан тыңдаңдар. Мен жаным ашқасын айтып отырмын осыны. Шынында да болғаннан кейін әңгіме. Мен өткенде қасында бір-екі әріптестерім болды. Сол кезде бір-екі ақсақал айтқанда өзім ыңғайсызданып қалдым. Мен барынша айтып отырмын, ол мүмкін емес. Мен де қаншама кісілерді қабылдаймын, осылай маған келіп айтады. Бірақ сол кезде айтамын, мен айтшы кім десем, жоқ, мен естіттім деп қайтадан сөзін ала салады. Бірақ болды ғой. Білім бөлімі дұрыс бастап темірек, ол қайдан алады оған мысалы? Әкеп бермесе. Сол жұмысқа тұрғызу, басқа да бағыттарда. Сондықтан бұндайға біз жол бермеуіміз керек. Ал болып жатқан жағдайда кешірім ешқандай болмайды. Мен шынында да құқық қорғау басшылары отыр, бұл кісілерге шын айтсам, өтініш айтам, аяудың керегі жоқ шынын айтқан. Осындай жағдай болатын болса. Сондықтан таза істейік. Таза істесек ештеңке де болмайды ағайындар. Өткенде білесіздер, жасыратын ештеңкесі жоқ. Мен ана Астанада брифинг берген кезде айтып жатып қой, сіз барғалы осы әлеуметтік желі қолданушылар көп жауапқа тартылып жатыр. Мен айттым сосын. Значит, кінәсі бар. Таза істесін, ешкім жауапқа тартпайды. Таза жұмыс жасау керек. Ешкім оны жауапқа тартпайды. Мен қалай айтамын? Таза істеп жатқан адамдарды жауапқа тарт деп мен айта алмаймын. Бұл кісілер маған тікелей бағынбайды, ешқандай қорғау басшылары. Астанада бұл кісілер. Сондықтан таза жұмыс жасау керек деп айттым сол жерде. Таза істесе ештеңке де болмайды. Кінәсі болған. Қандай кінәсі болған? Значит, болып салған біреуден. Болды ондай жағдайлар. Жасыратын ештеңкесі жоқ. Сол себептен бұл жерде де әңгіме бар. Мына мен Жұлдызды Сүргенқызының алдында жасырмай айтып отырмын осы әңгімені. Бұны біз тоқтатуымыз керек. Біз басқа өңірге үлгі болуымыз керек. Өкінішке орай оңтүстік өңірлерде бар осы. Бәрі деп айта алмаймыз. Ішінара бар. Жасыратын ештеңкесі жоқ. Сол себептен біз осыны ел болып ағайындар, мына сыр өңірі болып тазалайық, таза жұмыс жасайық, дұрыс тәрбие берейік балдарымызға, дұрыс білім берейік. Ол барды бар деп айтуымыз керек. Кемшілік болса, оны да мойындап, содан қорытынды шығаруымыз керек ағайындар. Мүлде бұны тоқтатуымыз керек. Сонда бұдан да үлкен жақсы жетістіктерге жетеміз. Соған сіздерді, барлықтарыңызды шақырамын.